Денсаулыққа пайдалы 5 кеңес. Денсаулық адамның ең басты байлығы. Оны сатып алу мүмкін емес, тек сақтай аламыз. Денің сау болса, ойың ашық, жүріс-тұрысың жеңіл, өмірге деген көзқарасың жеңіл болады. Және де денсаулықты қалай жақсартуға болатынын, және де жақсы көңіл күйде болуға болатынын 5 кеңес. Біріншісі, күніне бір жеміс жеу. Күніне кемінде бір жеміс жеу ағзаға дәрумен мен табиғи энергия береді. Ол иммунитетті нығайтады, ас қорытуды жақсартады, және тері мен шашқа пайдалы әсер етеді. Жемістегі фибра, талшық, ішектің жұмысын жақсартады. Ал табиғи қант қуат көзі. Екіншісі, бізде ол жалбыз қосылған шай жүйкені тыныштандырып, стрессті азайтады. Ол күннің қарбаласынан кейін миды тынықтырып, ұйқыны жақсартады. Жалбызда ментол бар, ол тыныс жолдарын ашып, суық тигенде жеңілдетеді. Асқазан ауырса немесе кебу болса, жалбыз шайы ас қорытуды реттейді. Ал келесісі, лимон, табиғи дәруменнің көзі. Ол иммунитетті күшейтіп, ағзаны вирустардан қорғайды. Күніне таңертең лимон қосылған жылы су ішу ағзаны тазалайды, ас қорыту жүйесін іске қосады, және метаболизмді тездетеді. Лимон бауырды тазалайды, оттарды шығарады. Ол теріні жақсартады, әжімнің алдын алады. Келесісі, бізде сүт өнімдері кальцийдің басты көзі. Кальций сүйек пен тістің мықты болуына қажет. Ол балалардың бой өсуіне, ересектердің сүйек саулығына әсер етеді. Айран, қаймақ, йогурт сияқты өнімдер асқазандағы пайдалы бактерияларды көбейтеді. Бұл ас қорытуды жақсартып, ішек жұмысын реттейді. Ал ең соңғысы, адам ағзасының 70% судан тұрады. Сондықтан су тек шөл қандыратын емес, емірлі ұстап тұратын ең маңызды зат. Күніне 1,5-2 литр таза су ішу ағзаны оттардан тазартады, ішкі органдардың жұмысын жақсартады. Су теріні ылғалдандырады, шаршауды азайтады, миды белсендіреді. Қорытындылай келе, денсаулық зор байлық, біз оны күтіп баптауымыз керек.